Ал Швецияның Сёльвесбір қаласында кеме сүйрейтін қайық отқа оранып, төрт Польша азаматы қаза тапты. Осыған байланысты жергілікті полиция тергеу амалдарын бастады. Қайғылы оқиға түн ортасында болған. Өрт сөндірушілер тез жетіп, тілсіз жауды өшіру үшін жанталасып жатқан үш адамды көреді. Дағы екі адам жарақат алды. Олардың біреуі әлі өзіне келе алмай жатыр, екіншісі түтінге тұншыққан. Қазір олар ауруханада, әзірге оттың неден шыққаны белгісіз.